Никола Тесла инженер, физик, электротехника және радиотехника жағынан өнертапқыш. Австро-Венгрияда туылған. Көптеген жылдарын ақш пен Францияда өткізген. 1891 жылы ақш азаматтығын алған. Сонымен не үшін бұл адамды көбісі ғасыр адамы немесе ең ақылды өнертапқыш деп айтады. Сәлем достар, бұл Скаврон арнасы. Бүгінгі видеомыз ғасыр адамы, керемет өнертапқыш, физик, инженер, бүгінгі таңдағы интернет, радио, компьютер тағы басқа техникалардың шығуына түрткі болған Никола Тесла туралы болмақ. Никола Тесланы көп жағынан Леонардо да Винчиге ұқсатады. Өйткені Леонардо да Винчи де өз дәуірінің ең ақылдысы болған. Алғашқы ұшақ, алғашқы тікұшақ, парашют, пулемет, сүңгуірлердің киімі, брондалған танк, өзімен өзі жүретін арба, яғни қазіргінің машинасы сияқты көптеген өнертабыстардың бастамашысы болған. Никола Тесланы кей ғалымдар тіпті Томас Эдисоннан да көп өнертабыс авторы деп айтады. Мысалға алатын болсақ, қазірге белгілі 4800 нәрсенің авторы. Басқа адамдардың айтуы бойынша оның тағы 100.500 өнертабысы бар дейді. Осыған қарап Никола Тесланың жай адам емес екенін аңғаруға болады. Никола Тесла жас кезінен бір нәрсені ойлап табуға өте құмар болды. Әкесінің діни қызметшісі екеніне қарамастан, ол ата-анасы қалағандай дін қызметкер емес, ғылым жағына бет бұрды. Никола Тесла сол кездің адам сенгісіз ғалымы, өнертапқышы және кейбіреулердің сөзі бойынша экстрасенстік қабілеті де болған. Ең қызығы, Никола Тесла 84 жыл өмірінің 50 жылдан астамын тек күніне 3-4 сағат ұйықтаумен өткізген. Тіпті кей кезде 84 сағат бойы ұйықтамай жүре берген. Оның тағы бір қабілеті өнертабыстарын демонстрациялау арқылы олардан шыққан ұшқындардан сол өнертабысының болашақта қаншалықты маңызды болатынын дәл айтатын болған. Мысалға алғанда, мына бір сымсыз энергия тасымалдағыш құрылғының болашақта аспанды зерттеуге таптырмас өнертабыс болатынын білген. Тіпті осы айтқаннан соң 60-70 жыл өткен соң Intel, Sony сияқты алпауыт компаниялар Тесланың идеясын негізге ала отырып, сымсыз тасымалдағыштарды дүниеге әкелдірді. Никола Тесланың мына бір алып мұнарасы тоқ өндіруге және ол тоқты алыс қашықтықтағы нысандарды атуға қолданылу үшін шығарған болатын. Никола Тесла дәл осы мұнарасы арқылы 1.000.000 киловаттқа дейін энергияны жинай алған. Ал дәл қазір бұндайға ешкімнің шамасы жетпей жатыр. Тіпті кейбір ғалымдар 20 ғасырдың ең үлкен жарылыстарының бірі Тунгус жарылысын Никола Тесла дәл осы құрылғысымен ойластырған деген болжамдар айтады. Қазіргінің өзінде Никола Тесла тұтас бір ғылым. Оның өнертабыстары болмаса 21 ғасыр бұндай дамыған болмас еді. Және де тағы бір айта кетерлігі, Скаврон арнасының жұмыс жасауына түрткі болған орыстардың Никола Тесла деген каналы еді. Сонымен видеомыз соңына жетті. Егер ұнаса лайк және тіркеліп кетіңіз. Скавронның ВК парақшасына жазылуды ұмытпаңыз.